와우. 안녕하세요. 고르케린스들. 토리에튼스들. 아슬라무알ейкум, 사랑요. 뭐? 그즈르다다가 코리안 레스토랑. 그즈르다 코리안 레스토랑 көп екен? Әрине. Оның да өз тарихы бар. Кезінде 38 жылдары Корей ұлтының адамдарын жер аудару кезінде Қызылордаға жібереді. Содан олар уақыт өте келе осы жерге үйреніп қалады, ұлттық тағамдарын дайындай бастайды. Сол үшін Қызылордада Кореян тамақтарын дерзкі жасайды. Даже Кореян президенті Қызылордаға шок болған ғой, не деген білесің ба? Не деді? Оказывается, корейский тамақтар Кореяда емес, Қызылордада екен ғой. Все, мен Қызылордада қаламын деп сомнение ұстаған ғой. Really? Да, Джумунг сериалын бар ғой, осы жерде түсірген ғой, бро. Ва-банк таң кемінен білесің ба? Е? Міне, осың ішіне қайтыс болған. Ха! Ойна өтем, кетті кежер. Let's go, бро. Бәрін дайындап қойдық. Че, бастаймыз, а? Бастайық. Ас болсын. Былай батырамыз. Аха. О! Бернардқа асатайық. Асатайық? Асату. Қазақтың дәстүрі. Көрсетемін қазір. Окей. Аш болсын. Thank you, brother. Че, қалай екен, бро? Өте дәмді. Very delicious. Негізі, мен саған айтайын. Қызылорданы күріштің отаны деп бекер айтпайды. Кезінде, кәріштер осы жерге көшіп келгеннен кейін күріш өсіре бастаған. Содан біздің қазекеңдер күрішті қалай өсіру керектігін көріп алған. Негізінде бар ғой, біздің қазақтар бір деген үйреніп алса, айырып жұмыс істейді ғой. Күріштің атасы кім екенін білесің ба? Абылай Жақаев, рекордсмен, кәрістердің өздері таң қалған. Айтпақша, біздің Қызылордадағы кәрістер қазақ саған сулай. Макс, Витя кем жүр? Кім? Кім емес, кем? Кәріс мафиясын бастығы Витя кем, қарама. Көзіне қарасаң, кейім овер боласың, бро. Потом сөз тебенде бабағайды. Ты чё мне здесь счёт принесла? Не знаешь, что такое? Сека, Сека, Кирилл, Сека, Сека. Қашан қоямыз осындайды? Алдында анау қызды сындырам деп паз орынша ашып кеттіңдер. Ендігім үшін
Америкадан келген журналист бро. Енді Америкадан келген журналист сындырып алайын деп пендер. No. Бұл біздің Қызылорда жайлы мақала жазбақшы бұл. Жаста не болыпты? Енді Қызылордан жігіттерді әзіктеп қойды, олай емес екен дәлелдеріміз керек. Е, олай болса көзінше төбелесу керек еді ғой. Атакше Қызылорда үшін бір-екі удар алуға дайын. Респект, бро. Не ой, сосын ше, жігіттер, келеш ол ше. Мынандай кино ойнап бірақ қояқшы өтініш. Болмаса ше, бір басқа сценариймен келейікші. Мынау банальны ғой. Неге банальны? Нормальный сценарий, бро. Болды ма, бітті ма тірлеп? Рахмет. Ал американецтерің бар ғой, бұтына жіберіп қойған сияқты ғой. Енді нәзік деген сөзді мәңгіге ұмытты ғой. Ертеңше Қызылордан кәрістерін чорт деп жазып жүрмейсің. Братан, уайымдама, именно Витя Ким достойный деп жазамыз. Рахмет көп көп. Счеттарын төлеп береміз ғой өзіміз. Жігіттер! Жігіттер! Нәзік емес! Жігітсің ба не? Ким! Ау! Ким! Сек! Ауташы! Жіберші! Жіберші! Сіздер төбелестіңдер? Енді төбелеспегенде далаға шығып сөйлесіп қойды дейсің ба? No problem, bro. I'm of course. Сен Макгрегор. I'm the today, bro. Мак, сен спортпен айналысқасың? Енді чисті дәстілмен қой енді өзіміз ғой. Жігіттер, сорыңды апарып қоя салыңдаршы, жүр тамақ ішші. Осындайлар бар ғой, аяқ астында пайда болатындар ше.